Лайым жаратқан ені мадақтандар, жаратқан еге жаңа ән жыр салыңдар, сенушілері қауымында оны мадақтандар. Шаттан, Исраил, өзіңді жаратқанға, Сион халқы қуансын патшасына, би-билеп, мадақтасын оның атын, дауылпаз жетегенмен ән шырқасын. Жаратқанның өз халқын рақат табады, кішіпейілдерді даңқтап құтқарады. Адал жандар бұл құрметке шаттансын, төсекте жатып та қуана ән салсын. Аузында Құдайды мадақтайтын ән болсын, қолдарында екі жүзді семсер ұстасын. Бас көтерген ұлттарды соттау үшін, қыңыр халықтарды жазалау үшін, оларды патшаларына кісендеу үшін, төрелерді темірмен шынжырлау үшін, жазылған үкімдерді орындау үшін, бұл құрмет оған бағышталғандар үшін. Жаратқан ені мадақтандар әрдайым. Мадақтандар Құдайды киелі үйінде, мадақтандар құдіреттіні көктеде, мадақтандар оны керемет істері үшін, мадақтандар оны зор ұлылығы үшін, мадақтандар оны үніңмен кернейдің, мадақтандар оны жетегенмен домбырамен, мадақтандар оны даңғыраған билермен, мадақтандар оны құбызбен сыбызғымен, мадақтандар оны сылдырмақтың сыңғырымен, мадақтандар оны дауылпаздың даңғырымен, жаны барлар түгелдей мадақтасын иемізді, лайым мадақтандар жаратқан иені. Забыр жырлары 149-150.